Маңғыстау облысы Қаратұрын кен орнындағы өрт әлі өшпеген. Оның жанып жатқанына 2 айдан асты. Аймақтың экология департаментінің мамандары ауаның ластану деңгейін тексерді. Қазірдің өзінде апат орнындағы ауа талдаулары метанның шекті рұқсат етілген концентрациясынан асып кеткенін көрсеткен. Мамандар өртеніп жатқан аумақтың атмосферасын жиі тексеріп отырғандарын айтты. Өрт оқшауланғаннан кейін ғана апаттан келген шығынның көлемі есептеледі дейді мамандар. ArcelorMittal Теміртау көмір департаментінің Қазақстан шахтасындағы апатты тергеу аясында бірқатар сараптамалар тағайындалды. Оларды қазақстандық және халықаралық ұйымдар жүргізеді. Бұл туралы Қарағанды облыс әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлады. 7 сараптама тағайындалған. Горняк оқшаулағыш өзін өзі құтқарушыларының жұмысы, кеніш атмосферасын бақылаудың автоматты жүйесі, өрт техникалық сияқты өрт шыққан конвейердің таспа төсемі бойынша қорытындалу қажет. Қазақстандық сарапшылар жақын арада жұмысқа кіріседі. Сондай-ақ Ресей мен Германиядан да мамандар келеді. Жақында бір ақпарат Түркияның солтүстік батысындағы Чанаккале провинциясында орман өрті үйлерді шарпып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда 6 елді мекеннің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілген. Биліктің хабарлауынша аймаққа 8 ұшақ, 26 тікұшақ, 180 су тасушы машина және 1100-ге жуық өрт сөндіруші жіберілген. Ал осы елдің көлік министрлігінің мәлімдеуінше лапылдаған жалынға байланысты Еуропа мен Азия арасындағы тарихи сауда жол саналатын Дарданеллы бұғазы уақытша жабылды. Сондықтан Эгей теңізі мен Мәрмәр теңіздері арасында кемелердің қатынасы уақытша тоқтаған. Пакистанның солтүстік батысында арқан жол бойында тоқтап қалған кабинадан 7 бала мен 1 ер адам құтқарылды. Олар мектепке бара жатқан. Кабелді вагонның бір арқаны үзіліп, кабиналардағы 247 метр биіктікте тұрып қалған. Бір тұрысқа ілінген ашық машинада 4 сағаттай отырған оқиға Хайбер Пахтунхва провинциясының Аллай жазығында болды. Теңіз деңгейінен 2000 метр биіктікте орналасқан бұл таулы ауданның көп бөлігінде жол жоқ. Сондықтан жергілікті тұрғындар бір ауылдан екіншісіне жету үшін осындай арқан жолдарды пайдалануға мәжбүр. Елгурлай, Ақтауда президенттің резиденциясы орналасқан 226 гектарға жуық жер учаскесі заңсыз сатылған болып шықты. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жүргізілген тексерудің нәтижесінде анықталып отыр. Самал шағын ауданында орналасқан аумақ вилла құрылысын жүргізу мақсатында 2002-2004 жылдары сатылған. Бастапқыда мұнай компаниясына беріліп, кейін жеке серіктестіктің қарамағына өткен. Мамандар тексеру барысында сол кездегі қала әкімдігінің шешімімен заң бұзу шылықтар тауып, жер беру тәртібінің бұзылғанын анықтады. Сондықтан сот шешімімен құны 1 миллиард теңгеге бағаланған учаске мемлекет меншігіне қайтарылды. Алматыда заңсыз жекешелендірілген жатақханаларды қайтару жұмыстары қолға алынды. Бұл туралы студенттерді жатын орынмен қамту жайын арнайы көруге келген мәжіліс депутаты Ирина Смирнова айтты. Жатақханада орын тапшылығы алаңдатарлық жағдай деді. Жауаптылар болса, жаңасын салу тоқтамайтынын жеткізді. Ал осы оқу жылында орын таппағандарға оқу орнының жанындағы ахуалдық орталықтарға жүгінуге болады. Айта кетейік, былтыр мегаполисте студенттерге орын тапшылығы 33 мың болса, биыл 10 мыңға дейін азайған. Период приватизации произошла распродажа. Жекешелендіру кезінде заңсыз жатақхана бөлмелерін алғандар бар. Қазір оқу орындары мен құзырлы органдар оларды қайтару бойынша жұмыс істеп жатыр. Бірақ бұл тез шешілетін шаруа емес. Әзірге жатақханаға сыймаған студенттер хостелдерге жайғасады. Оның ақысы 30 мыңнан басталып 60 мың теңгеден аспауы керек. Онда тек қана студенттер тұрады. Басқа қонақтарды кіргізуге хостел иесінің құқығы жоқ. Үкіметте өңдеу өнеркәсібі жобаларын қолдау мәселесі талқыланды. Премьер-министр Әлихан Смайылов экономиканы жаңғырту мәселелері жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысын өткізді. Жиынға қатысушылар жекешелендірудің 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарына жаңа активтер енгізу, сондай-ақ одан бірқатар коммуналдық меншік ұйымдарын алып тастаудың мәселелерін қарады. Сонымен қатар өңдеу өнеркәсібіндегі және автомобиль өнеркәсібін қолдау бағдарламасы шеңберіндегі кәсіпкерлік жобаларды қаржыландыру, сондай-ақ Алматы қаласындағы жаңа онкологиялық орталық салу мәселелері де қаралды.
Парламент мәжілісінің спикері Манат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов партияның республикалық қоғамдық қабылдау бөлмесінде азаматтарды жеке қабылдады. Еліміздің әр өңірінен келген тұрғындар инфрақұрылымды дамыту, таза ауыз сумен қамтамасыз ету, ерекше қажеттілігі бар адамдарды қолдау сияқты мәселелерді көтерді. Мысалы, Шығыс Қазақстан облысындағы Алтай қаласының 40 мың тұрғыны атынан хабарласқан бір топ азамат Усинов асуын айналып өтетін жаңа жол салу жайын көтерді. Онда жыл сайын мыңдаған турист келеді. Ерлан Қошанов партия филиалына индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен және облыс әкімдігімен бірлесіп, жол құрылысына қажетті барлық жер телімін беру мәселесін тез арада шешуді тапсырды. Сондай қажетті қаражатты бөлуді жеделдету керек екенін айтты. Ал Ақтау қаласынан келген ерлі зайыпты мүмкіндігі шектеулі азаматтар кәсіпкерлікпен айналысып, сауда павильонынан ашуға көмек сұрай келген. Ерекше қажеттіліктері бар адамдарды жан-жақты қолдаймыз деген партия төрағасы тиісті көмек көрсетілетінін жеткізді. Ақмола облысы Шортанды кентінің халқы ауыз су тапшылығын өткір сезініп отыр. Аманат партиясы бұл мәселе толыққанды шешілгенге дейін өз бақылауын алмақ. Ерлан Қошанов барлық қаралған өтініш бойынша партия филиалдарына нақты тапсырмалар беріп, олардың шешілуін жеке қадағалайтынын жеткізді. Аграрлық несие корпорациясы арқылы жеңілдікпен несие алып, кәсібін ашып жатқан жастардың қатары артып келеді. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауын іске асыру шеңберінде атқарылған жұмыстардың бірі. Биыл 10 тамызға дейін 5,3 мыңнан астам өтініш түсіп, оның ішінде 3344 жоба мақұлданған. 2577 жобаны іске асыруға 11,4 миллиард теңгеге несиелер берілді. Қалған жобалар қаржыландырылып жатыр. Несие алушылардың басым көпшілігі мал шаруашылығы, қызмет көрсету, сауда, өсімдік шаруашылығы және жеңіл өнеркәсіп саласындағы жобаларды іске асырушылар. Еске сала кетейік, несие 21 мен 35 жас аралығындағы азаматтарға өз кәсібін ашуға немесе оны кеңейту үшін беріледі. Сома көлемін 5 миллион теңгеге дейін номиналды сыйақы мөлшері жылына 2,5%-дан аспайды. Шұғыл ақпарат. Түркістан облысы Отырар ауданында суға батып кеткен екі жеткіншек әлі табылмады. Шымкенттен қосымша күш тартылды. Қалалық жедел құтқару жасағының 12 құтқарушысы бір жүзу құралы және екі техникасы іздеу шараларын жүргізіп жатыр. Қазір мұнда бас аяғы 151 адам мен 20 техника, 2 дрон мен 9 қайық жұмылдырылған. Ал сүңгуірлердің саны 22 адамға дейін жетті. Айта кетейік, Сырдария өзеніне батып кеткен жандардың ең үлкені 40 жаста болса, ең кішісі 4 жасар бүлдіршін болатын. Сырдарияның жағасында қарау жұмыстары, шолу жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі күнге 26 километр жаяу жүру және дронмен 51 километр шолу жұмыстарын жүргізу жалғасуда. Іздестіру жұмыстары құтқарушылармен жалғасуда. Петропавлда пилотсыз ұшатын аппараттар құрастырыла бастады. Техниканың алғашқы үлгілері көпшілік назарына ұсынылды. Шағын ғана ұшақты түрлі салада пайдалануға болады. Әсіресе оның 4 түрі шығарылды. Жоба қытайлық мамандармен бірлесіп жүзеге асырылуда. Аталған құрылғы жер бедерін суретке түсіру кезінде жоғары дәлдікке ие. Дала өртінің ошағын автоматты түрде анықтайды. Сондай-ақ барлау жұмыстарына пайдалануға болады. Пилотсыз ұшатын аппарат әуеде 6 сағат жұмыс істей алады. Болашақта бұндай дрондардың 27 түрін өндіру жоспарланып отыр. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымыз экрандағы QR-код арқылы Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз.